жігітке, жеңіске жеткен жігіттерге жалынды сәлем айтқым келеді. Жарайсыңдар, осылай айдалу алға қойған мақсаттарыңа жете беріңдер. Күрес өте қиын болды. Өзбекстан құрама командасы өте мықты екен. Бірақ Қазақстан командалық көрсетіп, қайраттылық көрсетіп, 4-3 есебімен жеңіп шықты. Енді ауыр салмақта күрескен жігітіміз айдалуға нағыз қажымұқанның күші бар екен. Ең соңғы шешуші кездесуде өзінің қарсыласын жеңіп, 4-3 есебімен Қазақстан алға шықты. Ал